Төрт кәнден. Пәтер іздеп қаңғыра-қаңғыра қала сыртына шықтым. Суырдың ініндей тарам-тарам тар көшелерді бойлап жүре беремін. 2 айдан бергі ермегім осы. Есігінен жылы қарсы алып, жымия жауап қатар бір пенде кезіксеші. Бәрі де бүгін өлік шығарғаннан жаман түнере сөйлеседі. Ат тондарын ала қашады. Жасы 70-тің ішін аралап кеткен шынашақтай сары кемпір шел басқан шегір көздері жасаурай маған тесіле ұзақ қарады. Таяу келіп сәлем бергенімде ғана: «Адыра қалғыр, сәшкеме десем, көз де көрмейді», – деді күрсініп. Зәулім қақпаның арғы жағындағы еңселі ағаш үйге сүйсіне көз жүгіртіп, сары кемпірге жөнімді айта бастадым. Жалбыршақ қарындай шалбар-шалбар әжім жүзін мұң торлаған қария меңіреу жандай сөзімді селқос тыңдады. Әлде мұндай әңгімелерді ести-ести құлағы жауыр болды ма, болмаса желкеге мінген кәрілік жер таяндырып әбден титықтады ма, қария ләм-мим деместен қайта-қайта күрсініп қояды. Мен сары кемпірге алыс аудандардың бірінен екенімді, оқу бітірген соң осында жұмысқа қалғанымды, келіншегімнің әлі студент екенін, кішкентайларымның ауылдағы ата-енемнің қолында жүргенін, былтыр қыстаған үйімізге қожайынның жиендері тұратын болғандықтан, әзірге бажамның үйінде қонақтап жатқанымызды, егер мейірі түсіп пәтерге жібере қалса, үйін таза ұстап, ақшасын уағында беріп тұратынымызға шейін түк қалдырмастан тізіп шықтым. Қалт-қалт еткен тарамыс саусақтарымен таяғын қыса түсіп, қария орнынан әзер көтерілді. Үн-түнсіз қақпаның есігін ашты да, кір дегендей сыңай танытты. Тап-тар аула іші ыбырсып жатқан қоқыс екен. Түбі түскен шелек, сынған шөлмек, ескі құсқы киімдер, төгілген тас көмір дейсің бе, бәрі-бәрі айран ботқасы шығып жатыр. Қақпаның бұрышындағы үйшіктен жабағы жүнді қара төбет басын бір көтерді де, быж-быж еткен шыбындардан мезі болғандай ауаны қауып-қауып алды. Қақпадан аттағаннан-ақ алға басқан аяғым кері кетсе де, әдептен оза алмай, кемпірдің соңынан ере бердім. Сыры қопсып, сықырлап жатқан ауыр есікті аша бергенде мұрынға күлімсі иіс бұрқ ете түсті. Сары кемпір киізбен қапталған ішкі есікті таяғымен нұқып қалғанда, арғы бөлмеден шәуілдеп төрт ит шыға келгені. Қапелімде сасып қалғаным сонша, балағыма жармасқан жұдырықтай-жұдырықтай кәндендерді аяғымен қақпалай беріппін. «Барыңдар далаға!» деген кемпірдің қатқылдау даусы шыққан кезде төртеуі де таласа-тармаса сыртқа қарай безе жөнелді. «Үй осы», – деді кемпір, ортаңғы күңгірт бөлмеге кіргізген кезде демігіп. «Қарайтын кісі болмаған соң мола болып тұр. Өзімнен хал кеткелі. Сәшкеге қатын ал деп қақсағалы 20 жыл болды. Ол көгермегірдің арақтан қол тие ме? Төрлет, қарағым». Менің тынысым тарылып, жүрегім қысып, сыртқа шыққанша асықтым. Бірақ сары кемпірдің сағыздай созылған әңгімесі бітіп берсеші. Көшеге шыққанда өз қылығымнан өзім қысылдым. Көпке дейін сары кемпір мен балаққа жармасқан төрт кәнденін ұмыта алмай жүрдім. Пәтер іздеп осы маңнан әрі-бері өткенде зәулім қақпалы еңселі ағаш үйге үрке қарайтын болдым. Сары кемпірге жолығып қалмайын деп бір-екі көше айналып өтетінді таптым. Бірақ бұл кемпірден қашсам да құтыла алмасымды білмеппін. Арада 2-3 апта өткенде кірпіш зауытының қарауыл отыратын дүңгіршек бөлмесінде тағы кездестік. Сары кемпір мені танымады. Сәлемдескен сыңай білдіріп, ернін жыбырлатты да, сол меңіреген күйі терезеге телміріп отыра берді. Тілінген қызылшадай қып-қызыл боп күн батып барады. Зауыт жақтан әлдекімнің қаңғырып келген шүрегей көлге пана болмайдай деп әндеткен көтеріңкі дауыс естіледі. Бөлме ішінен дым иісі білінеді. «Заман ақырдың балалары іштен оқып туады. Ашпайтын бәлесі қалмайды. Жерді тінтіп болып, көкке шығады. Адам азады, жер тозады. Бала әкеге қарамайды. Айтқан ақылың боққа жарамайды деп отырушы еді әкем жарықтық», – деді сары кемпір әлден уақытта маған емес, батар күнмен тілдескендей сыртқа тесілген күйі, жүзін де бұрмастан таусыла сөйлеп. «Е, тозған дүние!» Кемпір ауыр күрсінді. Мен де күрсіндім. Бір жақ сирағы сынық жаман орындыққа салмағыңды салып отыра алмайды екенсің. Үстелге шынтақтаған күйі өзімен бірге ала келген жұдырықтай радио қабылдағышымның құлағын бұрай бастадым. Үстел үстінде жатқан шүберек дорбадан жас тоқаштың иісі мұрынға келген сайын қарным шұр-шұр етеді. Тоқашты алып жеуге кемпірден қысыламын. Ойламайын десем, сілекейім шұбыртып әкетіп барады. Пәтер іздеудің әлегінен уақытылы ас ішуді де ұмыттық. Айналасы 2 айдың ішінде жақ жүнім үрпиіп, көзім шүңірейіп, жүйкем жұқарып бітті. 25-ке келгенше басыма баспана бұйырмаған. Маңдайыма да болмаса 15 жыл кітап кеміріп оқымысты боламын дегенде алар айлығым 200 сомнан аспай, екі балам мен келіншегімді асырауға жетпейтінін сезбеген жетесіздігіме өкпелеймін бе, әйтеуір қай-қай иттен өш аларымды білмей, діңкем құрып, сіркем су көтермей отыр. Оның үстіне сегізінші класстан соң оқуды тастап, сауда қуып кеткен бір класстасымның қазір алты бөлмелі үйі, астында «Волгасы» барын келіншегім жиі-жиі есіме салып, онсыз да іштегі қыз-қыз қайнаған отқа май құя береді. Е, қарағым-ай, 70-ке келіп жер таянған шағымда қарауыл боп қақшаңдаймын деп ойладым ба? Осы кемпірге не жетпейді деп жиырылып отырған шығарсың. Заман ақырдың қарттары да қағынған деп отырушы еді менің Шәкен деген бір қайным. Сол айтқандайын, қағынбайын десең де, шарасыздан қағынады екенсің. Әйтпесе арқаға дорба асынып алып, елдің боқтығын қопарып, шөлмек жисам да өлмеймін ғой. Бірақ сары кемпір тағы күрсінді. Мен жаман радио қабылдағышымды әрі-бері шұқылап, сары кемпірдің сағыздай созылар ұзақ әңгімесі басталмаса екен деп тілеп отырмын. Әке шешең бар ғой. Кемпір аяқ астынан сөзді басқа арнаға бұра салды. Әлгінде ғана көкірегін күйік өртегендей күйзеле сөйлесе, енді лезде езуіне күлкі ұйытып, жүзін жылыта қойды. Жоқ, дедім ақырын ғана. Бағың бар бала екенсің, деді кемпір ызбарлы үнмен. Тұла бойым тоқ соққандай дір ете түсті. Рас айтып отырсыз ба дегендей аңтарыла қараппын. Кемпірдің жүзі сұп-сұр, қорқынышты, шүңірейген көзі жансыз, жағына пышақ жанығандай. Бағың бар бала екенсің, естімей қалды ма деген кісіше әр сөзін қадап отырып қайта айтты. Әйтпесе бірер жылдан соң кемпір шал мойныңа мінер еді. Жалғанда кәріні күткен жаман. Шеше байғұсқа сәбиін мәпелеген бақыт, балаға анасын күткен азап. Ана шіркін сәбиін өссе екен деп тілесе, іштен шыққан шұбар жылан мәлкілдеп жатсаң өлсе екен дейді. Құдай ақ солай. Сары кемпір маған сұмдық сұрқия болып көрінді. Әр сөзі қарашаның желіндей жайсыз дейді. Бұрын байқамайды екем. Тістерді сойдиған құдды мыстан кемпірдікі. Мына мыстаннан қашсам құтыла алмайтын болдым-ау. Неше ағайындысыңдар? Даусы да қыр-қыр ете ме қалай? Төрт апайым бар. Мына радионың құлағын бұрай бермей, соларға неге хат жазбайсың? Келін бар ма? Бар. Балаң бар ма? Бар. Е, баламды радионың құлағын бұрап бағып жүрмін де. Келін декретте шығар. Мен басымды шұлғыдым. Е, бәсе, апайларың қарасып тұра ма? Мен үндемедім. Балам-ай, қазір кімге кім қарасқандай? Өзім өлмейін деп жанталасқан ел. Бұрынғы береке, бұрынғы бірлік қайда? Менің бала күнімде. Сары кемпір ұзақ сонар әңгімесіне кірісті. Күн батып, көз байлана бастаған соң тұрып жарықты қостым. Ақшам жамырай бастаған. Біз күзетіп отырған кірпіш зауыты түнде де жұмысын тоқтатпайды. Цех жақтан аспалы кранның зырлы, мотордың дүрілі құлақ етті жейді. Кемпір әлі сөйлеп отыр. Бұл пенде дегенді қойсаңшы, Тәйірі. Құдайдан ананы тілейсің, мынаны тілейсің. Тойым, қанағат деген жоқ. Атам жарықтық айтып отырушы еді. Алладан бір ғана тілек тілеу керек, шын тілеу керек. Алла ол тілегіңді бермей қоймайды деп. Мен бала да, байлық та, бақ та тіледім. Маған бала берді. Қалғанын қимады. Ол үшін Құдайға күпіршілік қылуға болмайды. Анау мынау емес. Сайдың тасындай бес ұлым бар. Шүкір, бесеуін де аман есен өсіріп, ел қатарына қостым. Еңгезерде милиция капитаны екпіндете кіріп келгенде, енді ширатыла бастаған әңгіме кілт үзілді. Мұртты қара телефонға жармасты. Сөзі де, көзі де суық. Тыныштық па, деді бейне бір тыныштыққа наразы жандай. Бірнеше жерге телефон шалды. Содан соң ұмытпай сағат сайын пультқа белгіленіп отырыңдар деді де жөнелді. Мұқашым Науасібірдегі ауыл шаруашылық институтын бітіріп, сонда мұғалім болып қалып қойған. Әлі күнде сонда. Ақан Омбыда оқыған, военный, қазір Мәскеуде. Ағаларының жолын қуып екі ұл да, Бөкешім мен Байсалым да Ресейге кеткен. Бөкешім Томбы университетінің Заң, Байсалым әдебиет факультетін бітірді. Бәрі оқымысты. Оқу қонбаған Сәшке ғана. Ол арақтың оқуынан аса алмайды ғой, деді кемпір термостағы күрең шайды екі кесеге бөліп құйып жатып. Шай іше отыр, балам. Үнді шайды көзден бұлбұл ұшқалы қашан, көң шайға да көндігеді екенсің. Е, балам, уайым адамды әбден мүжиді екен. Ұл біткеннен тірідей айырылып, жесірліктің тауқыметін тартамын деп ойлап па едім? Бесеуі бірдей етегімнен тартып, не ұйқы, не күлкі жоқ. Сол бір сойқанды жылдары осылар қашан ер жетер, қашан маған сүйеу болар деуші едім. Енді ерте ер жетіп кеткендерінен алып, уһілеумен күн өткізіп жүрмін. Мен де күрсіндім. Ертең де тағы пәтер іздеп тентірейтінімді ойлағанда, қарадай ызаға булықтым. Немерелерімнің ұзын саны 10. Құдайдың бұ бергеніне де шүкіршілік. Әйтеуір ұмытпай хат жазып тұрады қарғаларым. Суреттерін жанынан тастамай алып жүремін. Міне, менің немерелерім. Кемпір бағанағыдай емес, суреттерді лепіре көрсетті. Мынау Мұқашымның тұңғышы Ринат, мынау екіншісі Индира деп таныстырып жатыр. Суреттердің барлығының сыртында «На долгую и вечную память дорогой апашке» деп жазылған екен. Жер шалғай, жылда келе алмайды. Өткен жылы Бөкешім бала шағасымен келіп кетті. Оның алдында Байсалым келіп кеткен. Әйтеуір шешелері барын ұмытпайды қарғаларым. Соған да шүкір. Әжей көзіне жас алды. Бір кезде кемсеңдеп отыр. Мына қолғапты Бөкешіме тоқып жатырмын. Сібірде күн суық қой, қолы тоңып қала ма деп қорқамын. Ақашыма әдемі костюм шалбар алып қойып едім. Биыл 50-ге толады ғой, пәсілке салсам деймін. Кірпігіне ілініп тұрған тамшы жас электр жарығымен нұрланып көрінеді. Жүзі де жылып сала берді. Әжейдің күлімсірегенін көргенде, менің де арқам жеңілденіп, жас тоқаштан қарпи-қарпи асап, ыстық шайдан рахаттана ұрттадым. Кемпірдің үстіндегі шыт көйлегіне көзім түсті. Жеңі қырқылып, түсі оңып кетіпті. Ең кемі 15-20 жыл киген ау шамасы. Аяғында көнетоз бәтіңке. 60 сом пенсия аламын, деді әжей. Көнетоз бәтіңкесіне көзім жабысып қалғанын сезсе керек, үстелдің астына қарай жасыра беріп. Мен ұялғанымнан шалбарымның балағына жұққан көрінер көрінбес балшық дақтарын тырнағыштап, әжейдің жыртық бәтіңкесін байқамаған рай таныттым. Бір басыма құдайға шүкір жетіп тұр ғой. Жасанып жатқан жоқпын. Киім кешек жеткілікті. Қалған ғұмырымда осы барын тоздырып алсам да рахмет. Жалғыз басты адамға ас бата ма? Күніне зорлағанда екі тоқаш жеймін, бір шөлмек айран ішемін. Соның өзі маған көп-көп ауқат. Үкіметтен алатын пенсиям осы ауқатыма жетіп артылады. Қазір нан тепті боп барамыз ғой. Бір бөлке нанның 24 тиын. Су тегін. Көшеде боқтықта шашылып жатқан нанды көрсем, жаным түршігеді. Кеше соғыс уақытында бір үзім нанға зар болып едік. Әй, біз оңбаймыз, тез тойынамыз, тез ұмытамыз. Құдай зауалынан сақтасын де. Ух! Сары кемпір үстел үстіндегі нанның ұсақ үгінділерін нанның жұмсақ жерімен басып-басып жабыстырып алып, бісміллә деп аузына салды да, шайнаңдап біраз отырды. Мына күзеттен алған 120 сомма немерелеріме ойыншық, оны мұны алып жіберіп тұрамын. Солар қуанып қалсыншы деймін. Ойыншықтарын алған соң мәз болып хат жазады құлындарым. Хаттары келсе, өздері келгендей қуанамын. Ол күні көңілім өсіп, қайта-қайта күлімдеп, көшеде кездескен таныстарымның бәріне солардың хаттарын оқып беремін. Оқыған сайын бойыма қуат дарығандай боламын. Міне, көгершіндерімнің хаты. «Дорогая апашка» деп басталатын бума-бума хаттарды әжей дорбасынан шығарып алдыма тастады. Қарап отырмын, қайран қалып отырмын. Бірі «Бабушка, мне очень понравился медвежонок» десе, екіншісі «Спасибо за куклу, бабушка, я люблю тебя» деп жазады. Бәрі немерелерінің хаттары. Е, балам, қилы-қилы заман болады. Қарағай басын шортан шалады деген осы екен, деді сары кемпір түңіліп. Тағы бірдеңе айтқысы келіп, айта алмай отырған мөлтеңдеген жанарынан, дірілдеген саусақтарынан, ауыр күрсінісінен аңғардым. Ермек қылып отырған тоқымасын қолына өлшеп көрді. Дәл болады ау дегендей басын изеп-изеп қойды. Үлпілдеген ақ түбіттен ерінбей жалықпай бес саусақ қолғап тоқып отыр. Шіркін, түбіті де бұрқырап шығайын деп ақ тұр. Мына қолғапты кисең, Сібірдің суығын қойып, Арктиканың аязына да пысқырмайтын шығарсың-ау. Әжейдің көзі қанталап, бұлшықтанып кетіпті. Жас шыбықтай салалы арық саусақтары дір-дір етеді. Ертеңіне құлқын сәріден Ертістің сол жақ жағалауын шарлауға қайта шықтым. Өскеменнің бұл жағында ығы-жығы салынған ескі үйлер, көшелері де мың бұралаң. Кей көше тұйыққа апарып тірейді де, қайта жол тауып шыға алмай, ит біткенді шуылдатып ығыр боласың. Автобусға лық толған адамдар екі өкпемнен қысып, ары шайқап, бері шайқап, зықымды кетірген соң, барар жеріме екі аялдама жетпей түсіп қалдым. Ертіс жақтан сап-салқын леп еседі. Түні бойы сары кемпірдің мұңдылау әңгімелерін естимін деп, есінеп құсынап, әрең келе жатырмын. Алға басқан аяғым кері кете береді. Күзеттен соң арсы-күрсі боп келіп, аяқты созып жіберіп, құлай кететін өз лашығың болмаған соң, өстіп қалғып-шұлғып жүріп, елдің есігін қақпасқа лажың қайсы. Осыдан 2 күн бұрын келгенде мұндағы шеткерлеу тұрған қос бөлмелі қоржын үйдің есігі тарс бекітулі еді. Көршілері алса осы кемпір алады, қаладағы қызына кеткен, ертең бүрсігүндері келеді деген соң, айналып соғармын деп кеткем. Ендігі бар үмітім сол үй. Бұдан үмітім үзілсе, қайда барарым беймәлім. Ертістен алыстаған сайын қапырық ауа қысып барады. Табан астымдағы асфальт жол бұлт-бұлт етеді. Таяуда төселсе керек, әлі сіресе таптала қоймапты. Еріген қара майысы қолқаны қабады. Абажадай көк қақпаның алдына келіп тоқтағанда барып, барар жеріме жеткенімді бірақ білдім. Есікті қағып көріп едім, ішкі жақтан ешкім дыбыс бермеді. Саңылаудан сығалап көрсем, 2 күн бұрынғы қара құлып қасқайып әлі тұр. Бүгін жұмысқа кешкі 5-те шығамын. 3 күн істеп 2 күн демалатын жұмыс. Ыстық цех, қорғасын балқытамыз. Табысымыз жаман емес. Кірпіш зауытына күзетке 2 күн демалысымды босқа өлтірмемін. Ақша табайын дегеннен шыққан жоқпын. Тұратын баспана болмаған соң амалсыз орналаса салып едім. Келіншегім апайдың үйінде жүр. Ара-тұра мен де қонақ болып қайтамын. Қайынбикеміз бен бажамыз жайылып жастық болған сайын қысыла түсемін. Осы сыйластықпен жүргенде баспана тауып алсам ғой. Сол сіз бізбен ақырын орын тауып, кетсек абыройдың үлкен емес пе? Қашан қабақтарына кірбің жүгіріп кетер екен деумен-ақ діңкем құрыды. Қалың қарағаштың түбіндегі орындыққа барып тізе бүктім. Денем дел сал. Қазір сағат тура 12. Әлі 2 сағат күте тұруыма болады. Не істесем екен, ә? Кемпір неге кешікті? Түні бойы сары кемпірдің таусылмас жырын тыңдағанша неге мызғып алмадым екен? Тух, көзіме ұйқы тығылып отырғанын қарашы. Қой, ұйықтап қалып жүрмеймін. Бәрібір көзім ілініп кетіпті. Түсімде пәтер іздеп жүр екен деймін. Шым-шытырық бір көше. Қайдан келіп қайда тұрғаным белгісіз. Бір сәт айналаны түнек басып кетеді. Көңіліме үрей ұялады. Тынысым тарылады. Сол екі арада қайдан келгені белгісіз 4 кәнден шыға келеді де балағыма жармасады. Сасқанымнан бір-екеуін теуіп те жібердім. Қаңқылдаған ит даусы миыма біз тыққандай болды. Ояна келсем түсім. Жүрегім тас төбеме шықты. Расында да қарсы беттегі көк шатырлы үйдің ауласында бір ит өлердей қыңсылап жатыр екен. Мына ұқсастықты қара. Бет басымды ұйқалап, ұйқымды аша алмай біраз отырдым. Жұмысым есіме түсіп, сағатыма жалт қарап едім, төртке жарты кетіп қалыпты. Сасқанымнан орнымнан атып тұрып, аялдамаға қарай тұра жөнелдім. Автобустың ішінде артқы жақтағы жұмсақ орындықта шұлғып отырып, жаңағы көрген түсімді тағы есіме алдым. Адамның түсі де қай-қайдағы кіреді екен ғой. Сол 4 кәнденнен рас жүрексініп қалғаным ба? Қойшы әрі, сөз еместі сөз қылып. Кемпір байқұсқа обалақ, шамасына қарамай 5 ит асырағаны не тең десеңші. Е, қай бір жетіскеннен асырап отыр дейсің. 5 ұлынан гөрі оларда болса ес қой. Осы ой санама жылт етуі мұң екен, тұла бойым мұздап сала берді. Көз алдыма жер таяна бүкшиген кейуана кемпір мен қураған кәрі терек қатар елестеді. Бала күніміз, туған ауылының бүйірінен ағып өтетін тау өзені теректің бойындағы қураған кәрі теректің түбінде Бір топ қара сирақ ләңгі ойнайтынбыз. Теректің бойы кезінде қалың тал терек болыпты. Ауылдастарым ағашты алыстан іздеуге ерініп, іргедегі дайын орманнан керектерін кесіп ала берген. Мен ес білгелі өзен бойында тіс шұқырлы қылтанақ жоқ еді. Көсенің иегіндей жып-жылмағай жағалауда көзген шыққан сүйелдей осы қу терек қауқиып тұратын. Үлкендер жағы сол ағаштың түбінде ойнамаңдар, бір күні құласа басып қалады деп ұрсатын. Балалар қасарысып соның түбінен шықпайтынбыз. Қу бұтақтарына өрмелеп ойнаймыз, жуан діңіне ойып атымызды жазамыз. Бір күні қас қарая қатты жел тұрды. Кәрі теректің қу бұтақтары сықырлап кеткен соң балалар ойынымызды доғарып, үй-үйімізге тарастық. Бір кезде артқы жақтан гүрс еткен дыбыс естілді де, бәріміз үдірейісе жалт қарастық. Суы тартылып, құм қапқан өзен арнасында кәрі терек ұзыннан сұлап жатты. Сыңсыған қалың орманнан жалғыз қалған терек көз алдымызда осылай күйреген. Сонда күйреп жатқан кәрі ағашты көріп, балаң жүрегім дір ете түскен. Неге екенін ол кезде салмақтап жете түсіне алмадым ба, әлде қимастық, әлде өкініш, әйтеуір беймаза сезім көңілімді ұйытып, тынышымды алған. Ертең біреу кәрі теректі ара темірмен бөлшектеп, үйіне отынға сүйреп әкетеді. Енді оның кәрі әженің білегіндей арса-арса бұтақтарына шыға алмаймыз. Өрмелеп биігіне көтерілгенде бұлтқа төбеміз тигендей асқақ күйге бөленуші едік. Соның бәрі ертегі болып қалады. Бәрінен қиыны, біз енді бұл жерге жиналмаймыз, қызыққа батып ойнамаймыз. Ертең-ақ талай тәтті ойынымызға себепші болған кәрі теректі ұмытамыз, басқа ермек тауып аламыз. Бұл жерде желге арқасын беріп, балаларға ермек болып, көп жыл дара теректің жалғыздықтың мұңды күйін шертіп тұрғанын санадан өшіреміз. Бардың жоққа айналуы. Сол теректей жеке дара қураған кейуананың да жығылар сәті таяған сияқты. Көзіммен көрмесем де, сормаңдай байқұстың зарынан-ақ Сәшкенің адам санатынан әлдеқашан сызылып қалғанын бағамдадым. Енді оны бергі дүниеге әкелуге Құдайдан өзге ешкімнің де шамасы келе қоймас. Сөйте тұра кейуана кемпірдің кенжесін жазғырмайтынына таңым бар. Әлде жастайынан жанын жаралап өскен жас жігіт жан рахатын алдамшы әзәзілден тапты ма? Кім білсін? Маған ол арасы жұмбақ. Ойдан ой туады. Сананы сарсылтқан сансыз сұрақтан діңкем қатқанда барып, кейуана кемпірдің ертеңіне ойша көз жүгірттім. Кемпір төсегіне үш ұмтылып тұра алмады. Аяқ қолы барған сайын мұздап, бір үрейлі сезім бойындағы күшін жалмап барады. Терезеден түскен батар күннің қан қызыл сәулесі сәт сайын қошқылданып, ұйып бөлме іші көлк-көлк кетеді. Ол бар күшін жиып орнынан тұруға тырысты. Соңғы кездері осындай дерт жабысқан. Көзі қарауытып, қол аяғы қарысып, үйелеп отырып қалады. Жүрегі ойпы-тойпы, кеудесі қысып кетеді. Қаталап барып жатқан-ай, бір жұтым су болар ма еді? Ең болмаса бір тамшы су. Әй, Сәшке, су берші жаным. Тілім аузыма сыймай бара жатыр. Мұз болар ма еді? Мынау қаралбасының қылғындырып әкеткенін көрмейсің бе? Әй, Сәшке, кеудеме мінген мына сайқалды сақ-сақ күлдірмей жұлып тасташы. Су, су! Кемпірдің үні жер астынан шыққандай тұншығып, әрең естілді. Сыр-сыр еткен кеудесінен үзіліп-үзіліп шыққан бұл сөздерге төрт қанденнен басқа елеңдеген ешкім болған жоқ. Мына қара албастыны кеудеден жұлып тастар жан бар ма? Айналайындар-ау, келсеңдерші. Айтар ақырғы арызым бар. Сүйеңдерші басымды, сипаңдаршы аяқ қолымды, мұздап барам. Мұқаш, Ақаш, Бөкеш, Байсал, қайдасыңдар, құлындарым? Жақсы жаман деп бөлмеймін. Келіңдерші қасыма, неге бездіңдер менен? Бәрің де менің омырауымды ембеп пе едіңдер? Мені ұмыттыңдар ма? Алжыған шаман шешеміз бар еді. Анда-санда төбе көрсетіп қойсаңдар, нелерің кетеді? Әлде уақыттарың жоқ па? Иә, иә, тірі адамның тіршілігі бітуші ме еді? Жоқ қой, қайдан болсын уақыттарың? Сендер қартаймаңдаршы, қарғаларым. Сәшке, Сәшке, су, су, су тамызшы аузыма. Жарығым, бауыр етім балам, су. Өлім мен өмірдің екі ортасында кеудеден шыбын жаны шықпай, Кемпірдің жан таласқан жатқанын сезді ме, болмаса иесінің уағында тамақ бермегеніне ызаланғандары ма, алакөлеңке бөлмені бастарына көшіріп, төрт кәнден үрді-ай. Кемпір ап-анық естіп жатыр. Мынау Ақтөстің даусы, міне, ал аяқ ұрды. Мойнақ, кішкентай, дауыстарынан айналдым, күшіктерім. Қазір тұрам, көкелерім, қазір сүт берем. Төртеуі қабаттаса ұлыды. Тәубе, тәубе, жоқтаусыз өлгенім жоқ. Артымда төрт күшігім боздап қалды. Тәубе. Кемпірдің көз алдынан өткен өмірі тізбек-тізбек болып жөңкіле көшіп жатыр. Міне, өгіз арбаны айдап, қырманға қарай беттеп барады. Қырман басы қайнаған еңбек. Маңдайынан шып-шып тер шыққан Қабылбай күрегіне сүйенген бойы күлімсірей қарап қалыпты. Жіңішкенің бойындағы екі бөлмелі ескі тамы мынау. Қуықтай ғана осы үйде екі үйлі жан 5 қыс қыстап шығып еді. Соғыс кезі екі қатын жабылып, қарын бір қарманы 8 бала қақ бөліп жейтін. Төртеуі Қайшанікі, төртеуі өз ұлы Мұқа, Шахан, Бөкен, Байсал, соғыстан кейін туған Сәшке, Сағыныш. Ол да 40-тың қырқасына шықты. Қайран дүние-ай! Көз алдынан күллі дүние шыр көбелек айналып бара жатты. Төрт қанденнің шәуілдеген қош-қошы бірте-бірте алыстай берді. Кемпірді қайтпас сапарға төрт кәнденнің жоқтауы шығарып салды. Мен өз ойымнан өзім шошыдым. Автобус ішінде бағанағыдай ентірескен жұрт жоқ. Ашық тұрған терезеден сап-салқын жел гулейді. Мен қала сыртына жаңадан бой көтеріп келе жатқан металлургтер поселкесіне қызға қарап отырып, әлгі сүреңсіз ойларымнан арылуға тырыстым. Бірақ қанша ойламайын десем де, кейуана кемпірдің күрсініп отырып, осы көшедегі Алуа дейтін ақсақ кемпірді көршілері сасып кеткенде барып бірақ көріпті. Денесі жууға да жарамады. Балалары қарамай кетіпті. Үш бірдей тепсе темір үзетін ұлы бар дейді. Ондай баланың барынан жоғы. Е, жалған-ай, сол Алуаның кебін құшып жүреміз бе? Кім білсін деген сөздері құлағымнан кетер емес. Бірыңғай қызыл кірпіштен қамшыдай өрілген әсем үйлер мен таспадай тілінген түзу көшелер көз сүріндіреді тіпті. Ел жарбиған жаман үйдің бір бөлмесіне зар болып жүргенде, тасы өрге домалаған біреулер қос қабаттап салып жатыр деп ойладым. Ішімді қызғаныш па, ыза ма, түсініксіз бір сезім қарығандай болды. Келесі жолы сары кемпір күзетке келген жоқ. Түні бойы елегізіп көз ілмедім. Таңертең қайтар жолға әдейілеп кемпірдің үйіне бұрылдым. Жүрегім өрекпи берді. Үйге таянғанда кәнден иттердің төбе құйқаны шымырлатқан зарлы ұлу естілді. Есік ішінен ілулі екен. Дүрсілдетіп едім, ешкім дауыс бермеді. Үйді айналып барып терезеден сығаладым. Алғашында алакөлеңке бөлме ішінен ештеңені ажырата алмадым. Біраздан соң төсекте шалқасынан жатқан кемпірді көрдім. Сол жақ қолы төсектен төмен салбырап кеткен. Жансыз сияқты. Кәнден иттер одан сайын өршелене ұли түсті. Әңгіменің соңы. Әңгіме авторы Талаптан Ахметжан.